2022 жылдың 9 қазанында Қоянды Төртқұдық ауылдық округтері әкімдерінің сайлауы өткізілді. Әр ауылдық округте бұл лауазымды орынға 3 үміткерден таласты. Қоянды ауылдық округінде осыған дейін әкім болып келген Абай Хәкімов, ауылдық округ әкімі аппаратының бас маманы Лаура Муритова және құрылыс бөлімінің сектор меңгерушісі Ерсайын Аушакимов. Төртқұдық ауылдық округінде әкімнің міндетін атқарып келген Әлібек Оңғонысов, ауылдық мектеп директоры орынбасары Назира Сүлейменова, Екібастұз ауылдық округі әкімі аппаратының бас маманы Амангелді Сембаев сайлауға түсті. Қоянды ауылдық округі 544-ші учаскесінде 3 ауыл дауыс беруде. Олар Қоянды ауылы, Теміртас және Құрылысшы. Барлығы 430 адам. Қазіргі уақытта 36 сайлаушылар дауыс беріп кетті. Көңіл күйлері жақсы. 18 жасқа толған 4 дауыс беріп кетті. Айта кетуіміз керек, Қоянды ауылындағы нөмір 544-ші сайлау учаскесінде дауыс беру таңертеңгі сағат 8-ден белсенді жүрді деуге болады. Дәл осы уақытта сайлау учаскесінің есігі ашылған еді. Және қояндықтар жексенбі күнге қарамастан таңертең ертемен келіп өз дауыстарын беріп жатты. Ауылдың көркеюіне жол мәселесі, ауылдың арасындағы сол мәселелер шешеді деп ойлаймыз. Жақсылыққа жортып. Бесқоға ауылындағы нөмір 551-ші сайлау учаскесі ауылдық орта мектепте орналасыпты. Бұнда да тұрғындар өздерінің азаматтық парыздарын орындау мақсатында сайлауға қатысуда. Олар да болашақ әкім ауылдың дамуына өзінің үлесін қосады деп үміттенеді. Ең алдымен болатын әкімімізге енді еңбегіміз тосын, ең алдымен енді ауылға жанашыр болып, ауылды көркейте берсін. Тыныштық болсын. Ауылдың адам болғаннан кейін жақсылықты тілейміз. Барлығы условие болғандай. Енді телефон жол бар. Енді ауылдың ішінде жол салса, қол ұшын беріп, елге көмек көрсетіп отырса, сол үшін енді дауыс беріп отырмыз. Бұл жерде 193 дауыс беруші бар екен. Және сайлау учаскесі басшысының айтуынша, сайлауға дайындық та жақсы өткізілген. Дайындық барысы өте жақсы жүргізілді. Барлық сайлауға қатысушылар, кандидаттарымыздың барлығы өз бағдарламаларменен таныстырды. Бесқауадағы сайлау учаскесінде бақылаушылар да бар екенін байқадық. Олар негізінен әкімдікке үміткерлердің сенімді өкілдері. Бесқауа ауылының 551-ші сайлау учаскесі сайлау өтіп жатыр. Енді әкім сайлап жатырмыз. Енді ешқандай бұзушылық жоқ енді. Бәрі жақсы. Халық келіп жатыр. Бір уже 30% 30% енді дауыс берді. Бәрі жақсы өтіп жатыр. Сайлаудың алдын ала қорытындысы бойынша Қоянды ауылдық округінде Абай Хәкімов барлық дауыс берушілердің 70%-ының қолдауын тапса, Төртқұдық ауылдық округінде сайлаушылардың 60%-ы Әлібек Оңғонысовты қолдапты. Кім әкім болса да халықтың пікірін тыңдап, ауылдық округтің дамуына, көркеюіне өз үлестерін қосса екен. Сондықтан еңбектеріне табыс тілейік.